якор белгісі себептерді себептерден мал қырылуда ветеринарлар әзірге төрт жаңбырдан кейін шығатын сарғалдықтардан улануы мүмкіндіген болжамдарын жасаған өйткені су мен жем шөптен алынған сынамалардан малға қауіп төндіретін зат анықталмаған тілшіміз мағжан ахмадина тарқатып айтсын якорь селосында мал бір аптадан бері қырлып жатыр таңертең жайылымға аман сау кететін төрт түлік кешке жүре алмай қалатын көрінеді Жетпі сәрі ғыры бағатын ірі малда ауру белгілері байқалғандықтан еллері олардың бір қатарын етке өткізіп жіберді қазір 58 сегізі қалды оның өзін екі бері бақпай жүрмін өткені ветеринарлық зерттеу нәтижесі келгенше малды жайылымға шығаруға тыйым салды қазір төрттілік ауыл көшелерін кезіп жүрі. 10 жылдан бері елді мекеннің малын бағып келген александр романовта қол қусырып бос отыр тек андасында ауырып жатқан малдың жайын біліп қайтады лютик вот этот кейбірі мал жатаған сарғалдағынан енді біреулері судан уланды дейді бірақ ол жерде біздікілерден бөлек өзге төрт жайылып жүреді ғой тіпті шаруашылықтың малы да сол жерде алайда олар аман сау менің ойымша төрт түлік екпенің жасалмауынан қырылуда бізде бруцеллезге қарсы вакцина ғана қойылды қалған дерттерге қарсы ешбір алдын алу жұмыстары жүргізілмейді қорасындағы күн күнелтіп отырған якорлықтар осылайша айналдырған бірнеше күнде аяққа тұралмаған 12 қой мен 6 сиырды сойып етке өткізген тағы ауырып жатқан мал бар белгісіз кеселден әсіресе соколовтар отпасы қызыл шығынға батқан олар үш бірдей сиырын сойып азын қаржыға өткізіп жіберген қазір тағы бір ірі қара шашпада жатыр оны мал дәрігерлері емдеп әлек бірақ әлі аяққа тұрмапты облыстық ветеринария басқармасындағылар мал улануы мүмкін деген болжамдарын жасауда буквально вчера мы получили результаты мамандар су және жем сынама алды оның қорытындысы дайын мал азығынан ешқандай кесір келіп жатқан жоқ енді малдың қаны зерттеліп жатыр біз төрт түлік жатаған сарғалдағынан оланды деп болжап отырмыз ол осы маңайда көп өседі өсімдіктің уы әсіресе жаңбырдан кейін көптеп бөлінеді барлық клиникалық белгілер осыған әкеліп отыр ал архангелька селосында бруцеллез өршіп тұр мұнда жиырма алты малы қырылыпты решение принято ауыл малына бруцеллез ерагро серіктестігінің төрт түлігінен жұқты кәсіпорын басшылығына осы себепті елу айлық есепті көрсеткіш көлемінде айыппұл салынды сондықтан елді мекен тұрғындарына сүтті қайнатып пайдалануды ескертеміз алдағы уақытта ауылдағы төрт түлік әр он бес жиырма күн сайын тексеріліп отырады ауру мал анықталған болса ол жойылады аудандық бюджеттен шығынның отыз пайызын өтеуге қаржы қарастырылған қалғанын етті өңдеуші кәсіпорындарға тапсыру арқылы қайтаруға болады малына ауру таратқан ерагро серіктестігінің өзінде алпыс бас ірі қара бар алда олар түгел жойылмақ өткені зенгі баба төлінің барлығынан бурцеллез анықталыпты мағжан Мазина жұлдызбек Мұқанов муниципалдық арына.